Цин Мусюан мен құшақтау үшін бала болуға да дайынмын. Не деген сандырақ. Мен есімнен ауыса бастаған сияқтымын. Мен үшін сұлулығы мен ақылы одан да асып түсетін әйелдер есінен танған. Кеш болды. Суға түсіп ал. Ал мен Сяобайды жатқызам. Цин Мусюаннан бастайын. Оның арқасында ұлымның көңілін табатыным анық. Сяобай, кішкене әкеңмен ойнай тұр, сосын ұйқы қашады. Гүдзүтсін, саған не керек? Сяобайды сүйіп, мені сүймегенің әділетсіздік деп ойламайсың ба? Ол шынымен мені сүймеді деп кінәлап тұр ма? Мына еркек ар ұяттан жұрдай екен. Кішкентай бала сияқты түнгі ұйқының алдында сүй деп тұрған несі? Әкем дұрыс айтып отырған сияқты. Анашым, сен мені әділдік үшін бәрімен бөлісу керек деп үйреткенсің. Кішкентай доңызды сүйіп жатырмын деп елестет. Оның үстіне біз сүйіскенбіз. Ал енді мен суға түсуге кеттім. Әрине. Анашым, жуынып болдың ба? Менің дәретханаға барғым кеп тұр. Иә, ұлым, кіре ғой. Қане?